Қарағанда селин деген қауіп Ақмола облысына ығысқан секілді деп айтып кеткен болатынбыз. Нұра өзенінде су деңгейі әлі де көтеріліп жатыр. Қазір Ақмола облысының Қорғалжын ауданын су басу қаупі бар. Олар Ұялы, Садырбай, Өркендеу және Алғабас деген ауылдар. Бұл туралы қастелден қорғау мекемесінің мамандары айтып отыр. Төтенше жағдайлар жөніндегі комитеттің ресми өкілі Руслан Иманқұловтың айтуынша, аталған ауылдардан халықты эвакуациялау әлі бастала қойған жоқ. Жалпы еліміздің кей өңірлерінің су тасқыны жайлағалы 16 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген, олардың 13 мыңы үйлеріне оралды. 2 мыңнан астам адам үйді су алып кетсе, оның 90% құрғаған көрінеді. Ақмола облысында су тасқыны кезеңі басталғаннан бері Атбасар қаласы және Ерейментау, Аршалы, Астрахан, Атбасар, Целиноград аудандарының 12 елді мекені су астында қалды. Су басқан үйлердің мынадай сандары анықталды. Ағанас ауылында 29 үй, Қызылжар ауылында 2, Ақмол ауылында 3 үй, Жаңажол ауылында 12 үй. Ал шығыс Қазақстан облысында су шайған автожолдарды қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Белгілер орнатылып, қосалқы жол төселген.